Екібастұз қаласының бұрынғы әкімі Рамазан Жұматаевтың өліміне қатысты тағы бір күдікті Алматыда ұсталды. Атышулы оқиға 2008 жылдың мамыр айында болған. Рамазан Жұматаев Асыл базарының жанында кісі қолынан көз жұмды. Ал кәсіпкерді өлтіруге тапсырыс беруші адам сол күйінше белгісіз болып қалды. Келерді жақын күндері Павлодарға келеді. Құқық қорғау органдарының болжамына қарағанда осы қылмысқа тағы бірнеше адамның қатысы бар болуы мүмкін. Қылмыскерді Павлодар облысы ішкі істер департаментінің криминалдық полиция қызметкерлері және Алматы облысының криминалдық полиция қызметкерлері және Беркут арнайы жасақ қызметкерлерімен Каменка ауылында, Алматы облысының Каменка ауылында ұсталды. Шығыс Қазақстан облысының тумасы, бұрын сотталған Базарский деген ұйымдасқан қылмыстың белсенді мүшесі. Қылмыскер 2008 жылы 21 мамырда Павлодар қаласындағы Асыл базарының жанында жеке кәсіпкер Жұматаевты автоматтан өлтіріп атып кеткен.